Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Талғат Алман. Дәл қазір мәжіліс депутаттары кезекті жалпы отырысын бастады. Күн тәртібіне шыққан мәселелер жайын арнаулы тілшімізден білсек дейміз. Әріптесім Достық Талғатұлы қазір тікелей эфирде. Қайырлы күн, Достық, қандай мәліметтер ұсынасың? Және Сенат пен мәжілістің бірлескен отырысы жайында бір ақпараттарың бар ма? Қайырлы күн, Талғат. Бүгін мәжіліс депутаттары жалпы отырысқа 12 мәселе ұсынып отыр. Оның ішінде 9 құжатта нақты қорытынды әзірлеу жоспарланып отыр. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одаққа Қырғызстан мен Армения елдерін қосу туралы хаттаманы ратификациялауда бүгін жоспарланып отыр. Бұдан бөлек палата депутаттары қылмыстық істер бойынша өзара көмек туралы Америкалы аралық конвенцияны ратификациялайды. Бірінші оқылымға шығарылған басты құжаттардың бірі мүгедектерді құқықтарын қорғау жөніндегі заң жобасы болмақ. Айта кету керек, бүгінде елімізде 627 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жан бар. Бұл жалпы республика халқының 3.7%-на тең. Жаңа заң жобасы мүгедектер мүддесін қорғауда ең үздік нормаларды енгізуді жоспарлап отыр. Көп-көп рахмет, Достық. Бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Достық Талғатұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Әлемдегі айтулы саясаткерлердің бірі Twitter мен Facebook-та 38 миллион аудитория жинаған Forbes журналы бойынша 2014 жылы дүние жүзіндегі ең ықпалды саясаткер шоғырында деп айдар таққан Үндістан премьері кіріп келгенде жұрт осындай құрмет көрсетті. Елімізге ресми сапармен келген Үндістанның үкімет басшысы Нарендра Моди Назарбаев университетінде лекция оқыды. Астана әуежайына табан тіреген бетте Твиттердегі парақшасына қазақ тілінде жазба түсірген саңлақ саясаткер Қазақстан жайындағы жылы пікірінде ұсыныпты. Университет мінберінен де қазақ елі туралы ой сабақтаған Нарендра Моди екі ел арасындағы қарым-қатынас жайында да кеңінен мәлімет берді. Сөз мәйегін жеткізу үшін осындай тыңдарман қажет еді. Ықыласты жандарды Назарбаев университетінен кездестіргеніме қуаныштымын. Үндістан қауіпсіздік және қорғаныс мәселесінде қатынастарды ширата түсуге мүдделі. Және космостық технологиялар жетістігі шеңберінде әріптестікке ұмтыламыз. Үндістан Қазақстанмен арадағы байланысқа қарқын бере түсу жағында. Біз бірлесе атқаратын жобалар да жеткілікті. Астанада бірінші халықаралық IT форумы басталды. Трансформациялауда IT-дің ұйымдастырудағы рөлі атты жиынға әлемдік сарапшылар қатысуда. Форум жұмысынан әріптесім Нұрбек Байбосын қазір тікелей эфирге қосылады. Нұрбек, жалпы IT мамандарымен жиын алдында жүздесе алдың ба? Рахмет, Талғат. Сұрағың түсінікті. Әрине, ақпарат білу мақсатында форумы қатысушылардың бірнешеуімен әңгімелестік. Күн тәртібіне шыққан мәселелер жөнінде пікірлерін айтып жатыр. Мұндай шара біздің елде әрине бірінші рет өткелі тұр ғой. Сонымен де форум маңызы биіктей түспек. Шын айту керек, трансформация технологиясы елімізде тәжірибеде бар. Бұл кәсіпорындар мен мекемелердің ары қарай жұмысын жандандыруға септігін тигізетін бағыт. Форумға IT саласының майын ішіп жілігін шаққан Дарил Карлтон, Мэри Месселе, Мэтт Гуйвер сынды атағы жер жарған мамандар қатысуда. Алпауыт компаниялардың ақпараттық және коммуникациялар технология жөніндегі менеджерлерде осында. Форум аясында инновация мен сандық технологияда көш бастаған өңірлердегі компаниялардың жұмыстары көрмеге ұсынылып, IT бағытындағы бизнес жобалардың үздік дегендері марапатқа ие болады. Әзірге ақпарат осындай. Талғат, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, Нұрбек. Түскі жаңалықтарда да тікелей қосылу жоспарда бар. Сол кезде форумда талқыға түскен тақырыптар жайында тағы да әңгімелесерміз. Евроның құны долларға шаққанда түсуде. Бұл еуродақта бүгінгі таңда шешілмей тұрған Грекияның мәселесіне байланысты, дейді сарапшылар. 7 шілдеде Брюссельде өткен саммитте еуродақ мүшелері Грекияға ендігі қадамдарын нақтылап алуға апта соңына дейін уақыт берді. Егер де Афина билігі дұрыс шешім қабылдамаса, бұл еуродақтың жағдайына әсер етіп қана қоймай, Грекияның экономикасын құрдымға кетіруі мүмкін. 5 шілде күні елде өткен референдум нәтижелерін талқыға салған 19 ел өкілдері
ендігі ретте жексенбі күні Грекияның тығырықтан шығуға арналған жаңа ұсыныстарын талқылауға жексенбі күні бас қоспақ. Грекия мемлекеттік қарызын өтеу туралы жаңа жобасын ұсынғаннан кейін ғана Афина халқына жедел түрде қаржылай көмек көрсету жағы қарастырылмақ. Біз ұзақ мерзімге жоспарланған нақты қадамдарды талап етеміз. Тек сол кезде Грекияға Еуроодақ тарапынан жедел түрде көмек болады. Ципрас мырза жаңа жоба болады деп сендірді. Біздің ортақ мәмілеге келмеуімізден Грекия банкротқа ұшырауы мүмкін. Бұл елдің банктық жүйе құрдымы кетеді деген сөз. Бұл грек халқы үшін қасірет болмақ. Ал өз алдына бүкіл Еуроодаққа тек экономикалық қана емес, геосаяси тұрғыдан да кері ықпалын тигізетіні сөзсіз. Біздің тоқтамға келуіміз үшін бар жоғы 5 күн уақытымыз қалды. Дағдарысқа барлығымыз жауаптымыз. Сондықтан жұмыла осы мәселені шешу біздің міндетіміз. Иран мен алтылық елдері Тегеранның ядролық бағдарламасына қатысты келіссөздер жүргізуді 10 шілдеге дейін жалғастырмақ. Өйткені тараптар арасында шешілмеген 10-ға жуық мәселе бар көрінеді. Негізінен олар келісімді іске асыруды реттеуге қатысты. Сарапшылар тобы даулы сұрақтарды әбден зерделеуді қалайды. Ал Ресей, Қытай, Франция мен Ұлыбританияның сыртқы істер министрлері келіссөздер өтіп жатқан Венадан ұшып кетті. Жолға шығар алдында британдық министр Филип Хэммонд журналистермен кездесіп, тараптардың келіссөздер жүргізуде айтарлықтай ілгерілеуге қол жеткізгенін айтты. Саяси тұрғыдан талқыланып жатқан мәселелер бар. Сол себепті тараптарға бір шешімге келу оңайға соқпаса анық. Ал мен ел бюджетін қарастыру үшін Лондонға оралуым тиіс. Алайда көп ұзамай Венаға қайтып келем. Менің әріптестерім де келіссөздер жүргізуді шамалы үзілістен кейін қайта бастауға ниет білдіріп отыр. Францияның Мирамас әскери базасынан 200-ге жоқ жарылғыш ұрланды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, қаскөйлер түнде қақпаның бір бөлігін кесіп, іштегі қойманың есігін бұзып кірген. Бір таңғаларлығы, бұл нысан бейнебақылау камераларымен жабдықталған. Әрі қас қақпай күзететін бірнеше қарауылы бар. Қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Осы оқиғадан кейін Францияның қорғаныс министрі алдағы 2 апта ішінде жарылғыштар сақталатын барлық базаларда тексерісті жиілетуге бұйрық берді. Ақшта әскери жойғыш ұшақ пен жеңіл моторлы ұшақ соқтығысып салдарынан 2 адам қаза тапты. Оқыс оқиға оңтүстік Каролина штатында болған. Куәгерлердің айтуынша апаттан кейін жойқын жарылыс естілген. Абырой болғанда әскери әуе кемесінің ұшқышы дер кезінде ұшақтан шығып үлгерген. Апат себептері әзірге белгісіз. Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауылының тұрғыны Жанабай Пірманов түйе өсіріп курорттық аймаққа келетін демалушыларды шұбатпен қарсы алады. Шаруа серіктерімен бірге далаға ақшаңқай киіз үй тігіп, қонақтарға қазақтың ұлттық тағамдарынан дастархан жаяды. Іскер азаматтар енді аспан астында этно ауыл ашуды жоспарлап отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Жаңабай Пірманов 1996 жылы әулетімен бірге Өзбекстаннан Қазақстанға қоныс аударады. Шөбі шүйгін, суы мол Айыртау ауылына тұрақтаған олар аймақта алғашқылардың бірі болып түйе ұстап шаруашылық ашты. Бүгінде осы малдың арқасында аяқтарына тұрып, жырақта жүрген жақындарында көшіріп алды. Осы малмен күн көріп келдік, бас салып отырық, үй салып алдық, осы жерге өз қолыммен. Оны 17 жылға дейін 500 басқа апарамыз деп, сосын сүт, ет өндейтін бір цехтарда ашақтыға деген ойымыз да бар біздің. Бұл терең өңделмей, біз одан үлкен пайда таба алмайтынымызға да көзіміз жетіп отыр өзі. Ой, маң-маң басқан, маң басқан, шудаларын шаң басқан. Ой, жарықтық нарым, келдің бе, маған сүтіңді бересің бе. Түйе шаруашылығы Пірмановтардың отбасылық кәсібіне айналды. Бүгінде олар ел ұшақты түйе тайлақ ұстайды. Өркештілерді өздері бағып, өздері сауат. Жүні де, шұбаты да кәдеге жарап тұр. Бұны сауған кезде де өзінің тәсілі болады. Бұны сылап сипап, жылы сөздеріңді айтып тұрмасаң, бұл сүтін де бермей қояды. Міне, түйе деген жарықтық осындай. Шұбат шипалы да құнарлы сусын. Жаңабай Пірманов серіктермен бірге киіз үй тігіп, Шалқар көліне келетін туристерді қарсы алады. Жол жөнекей соққандар қазақтың ұлттық астарынан дәм татып қана қоймай, тарихымен де танысады. Этноауылдың басты мақсаты да осы. Тарихи орындар бізде көп. Мысалға Қарасай Ағынтай батырдың кесенесі бар бізде. Екіншіден Шоқан Уәлихановтың мұражайы бар. Оның әжесі Айханымның тұрағы бар. Жан жағымызда осы тұнып тұрған тарих. Соны кеңінен насихаттау бүкіл осы қазақстандықтарға, шетелдіктерге жалпы мақсатымыз сол. Жаңабай Пірманов айыр өркешті інгенмен
бір өркешті аруана түйелерін өсіреді. Енді шаруа осы екеуін қосып, нар тұқымын жаңартып жатыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Дмитрий Рура, хабар, солтүстік Қазақстан. Оңтүстік Қазақстан облысында биыл жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 200 бала мектеп бітірді. Олардың ішінде жоғарғы оқу орындарында оқуға ниет білдірген 147 түлектің 106-сы ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесі бойынша 50-ден жоғары балл жинаған. 89 түлек облыстағы жоғарғы оқу орындарына, 91-і осындағы колледждерде, 20-сы республиканың басқа өңірлеріндегі білім алуға ниет білдірген екен. Облыс әкімдігімен меморандумға қол қойған өңірдегі жоғары оқу орындарының басшылары жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға қайырымдылық көмек ретінде ақысыз оқыту туралы шешім қабылдады. Бүгін сол балалар жоғары оқу орындарына жолдама алды. Оларға құрбыларынан қалмай жоғары білім алуға мүмкіндік жасалды. Мен өте қуаныштымын, өйткені бұл жолдама тек жоғарғы оқу орнына түсуге ғана емес, өмірде, үлкен өмірде өзімнің армандарымды орындауға берілген жолдама деп ойлаймын. Біздің жастарымыз, ертең жастардың келешегі мол болу керек, тәжірибелі маман, терен-терен білім алу керек, біздің еліміздің ары қарай дамуына өз үлесін қосу керек. Әзірге осы, түскі жаңалықтарда жүздескенше.